16 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, қадірлі телекөрермендер. Жалпы қазір қоғамда дерт алып отырған, бірден бір біздің қоғамымыздың етек алып отқан дерттің бірі бұл нашақорлық пен маскүнемдік болып табылады. Жалпы бұл маскүнемдік пен нашақорлықпен қалай күресеміз, қоғамды қалай салауаттандырамыз деген сұрақтар бізді әрине мазалайды. Бізді қоғамның мүшесі ретінде, сонымен қатар мен өзімді жеке судья ретінде мазалайды. Себебі біз осындай істерді қараған кезде, нашақорлық пен маскүнемдіктен мәжбүрлеп емдеу туралы істерді қараған кезде, біз тек қана бір отбасының қайғысын көрмейміз, біз бүкіл елдің қайғысын көргендей боламыз. Себебі баласын мәжбүрлеп емдеуге тапсырған ата-ана, барғысы келмейтін бала, қайтып баласының емделмесе қайтып келгенін көргісі келмейтін атана, әрине бұл біз үшін, қазақ қоғам үшін үлкен дерт. Бүгін біз өзіміздің студия қонақтарымен осы мәселе туралы сұрағымыз келеді. Заң тұрғысынан қалай жүзеге асырылады бұл санаттағы азаматтарды біз емдей аламыз ба? Сол арқылы біз қоғамға жазылған салауатты дұрыс өзіміздің сол азаматты қайтара аламыз ба? Әрине бұл бәріміздің көкейімізде жүрген сұрақ. Студия қонақтарын таныстыра өтейін. Ақтау қаласы нөмір 2-ші сотының төрағасы Бисенов Рақымжан Сейішұлы, сәлематсыз ба? Және де Ақтау қаласының полиция басқармасының учаскелік полиция инспекторы Саттар Ізімбек Сәуірбайұлы, сәлематсыз ба? Және де біздің дәрігер Ақкенжиева Жанат Исатайқызы, дәрігер-нарколог, Ақтау қаласы нөмір 2-ші емханасының дәрігері болып табылады. Жалпы менің бүгінгі сіздерді қандай әңгіме бойынша сұрау салғым келіп отырған түсінікті болған шығар, кіріспе сөзден. Рақымжан Сейшұлы, өзіңізден бастасақ, бұрын өзім аудандық сотта қызмет етіп жүрген кезде ондай істерді біз көп қарайтынбыз. Қазір енді облыстық сотқа судья болып өткелі бері әрине бірен-сараны келіп жатады, бірақ негізгі бұл істердің барлығы бірінші сатыдағы соттардың алдынан өтеді. Жалпы ең алдымен сұрақ, қоғамда осындай адамдар бар. Ол шындық. Нашақорлықпен, маскүнемдікпен ауыратын, ол ауру деп қарауымыз керек. Медициналық тұрғыдан да қазір дәрігер айтып өтер. Бұл азаматтарды сауықтыру қалай жүзеге асырылады? Ол әрине мәжбүрлі түрде болады. Сот арқылы қалай жүргізіледі? Әрине бұл қазақтың сөзі бар, арақ атадан қалған ас емес деген. Бірақ та өкінішке орай бүгінгі күнде әлі де осы аурулар бар. Бұлар енді бұл жалпы осындай ауруға шалдық адамда да ауру деп қарауы қандай ауру болса да, ол емдеу, ол ауруды емдеу болса, бұл да сондай медициналық түрде емделу керек. Әрине емдеу түрі ерікті түрде және мына еріксіз мәжбүрлі түрде емделеді. Ол мәжбүрлі түрде емделген тек қана соттың шешімі арқылы жүргізіледі. Енді Ақтау қаласына келетін болсақ, бұл жерде енді жылда көбейді деп айта алмаймын, бірақ та өкінішке орай әлі бар. Енді бұлай істі қарайтын болса, осы істер санаты ең бірінші басталатын жаңағы аурудың туысынан, туысының арызы, аурудың полиция, прокуратура, басқа да туыстарының, ағайындарының және басқа да белсенді органдардың өтініші негізінде, медициналық ұйымның арызы негізінде қозғалады. Және медициналық жаңағы орган міндетті түрде ол осы жаңағы тұлға ауырады және емделуге мәжбүрлі түрде емделуге тиіс екендігін қорытынды береді. Тек сол қорытынды негізінде ол да мына соның қорытындысы негізінде өкінішке орай қорытындысында қандай ауырады және қандай қанша мерзімге ол емделуге тиіс екенін көрсетіледі. Тек қана соның арызы негізінде қорытындысы кезінде қаралады. Ал сотта қарайтын болса, ол міндетті түрде жаңағы ауыратының туысы, ауыратының өзінің қатысуымен міндетті түрде полиция, дәрігерінің қатысуымен міндетті түрде қаралады, сол жерде тыңдалады. Және егер келмеген жағдайда біздерде осындай болып бар, арыз береді. Арыз берген кезде мына енді көбісі және осы психикалық белсенді әсер ететін заттарды тұтынатын тұлға болғасын, ол табылмайтын кездер де болады. Бірақ та табылмаған жағдайда ол жерде сотқа мәжбүрлі түрде жеткізіледі және соның міндетті түрде соның қатысуымен қаралады. Іс 10 жұмыс күнінің ішінде қаралады. Және сол шешім негізінде жаңағы медициналық органға
жатқызылады неге. Енді көбісіне қарап жататын болсақ, бірінші туыстар ағайындар айын көбісі әкешес беріп жатады, ерлі зайыптылар беріп жатады, шақын туыстары інілері беріп жатады, ары сонда көбісінде емделуге талап етеді. Көбісінде егер мына тұлғалар өзін ауру деп санамайды. Түсінікті. Жалпы ол шешімдер соттың шығарылған қадымғы жалпы талаппен заңды күшіне енеді. Апелляциялық шағым келтіре алады. Келтіре алады, бірақ та бізде мынандай жағдай болып тұрады. Сот, егер соттың шешімі қандай жағдай болса, оның дереу орындауға жолдай алады. Бізде көбісі ата-анасы келеді, мынау ішіп жүр, әлі де ішіп жатыр, біздің түні-күні ешқандай күйеулері үйлеріне келе алмайтындар бар. Мысалы өткенде бір үлкен кісілер болды, үйіне кіре алмай жүрміз, біз неше күннен болды, көршімізге барамыз, ағайынымызға барамыз, или мына әйелі жүреді, мен әйелмен үй балаларымен үйге кіре алмай жүрміз дейді. Сол себепті дереу деп сол кезде дереу орындауға сот шешім шығарылды, сонда дереу орын жатқызылды. Себебі ол сот шешімі бір айдың ішінде енетін кезде әлі де бір ай жүру керек, сол себепті сондай ол дереу орындауға жатты, сол соттың дереу орындау шешімі бойынша олар жатқызылды. Жақсы, түсінікті, рахмет. Енді жалпы бұл санаттағы азаматтарды айтып өттік қой, мәжбүрлеп емдетуге болады және ерікті түрде емдетуге болады. Ерікті ол сотсыз өзі арызымен, біздің қарайтынымыз соттың қарайтыны бұл еріксіз мәжбүрлеп емдету. Енді мен Зімбек Сауырбайұлы өзіңізден сұрағым келеді. Жалпы біз мен өзім полиция қызметкерлерін өте қатты сыйлаймын. Енді ол мен судья болғандықтан емес, ол ең бірінші мен Қазақстан Республикасының азаматы болғандықтан, біз қандай да басымызға бір қоғамдық біреуден біз жәбір көріп атсақ, немесе қоғамдық тәртіптің бұзылғанын көрсек, біз ешкімге емес полицияға жүгінеміз. Жаңағы айтылғандай, тіпті өзінің баласын қайда жіберерін білмей, өзінің күйеуінен жәбір көрген азамат барлығы полицияға телефон шалады. Енді жалпы маскүнемдік пен нашақорлық туралы мәселе ауылдық жерде бәсең шығар енді шынына келгенде, бұл өршіп тұр қалалық жерде. Енді ол ашыда болса шындық. Жалпы Ақтау қаласының аумағында маскүнем нашақор есебінде қанша адам тұр? Сізде ондай есеп жүргізіле ме? Дәл солай, ондай есеп жүргізеді. Бізде Ақтау қаласы полиция басқармасында маскүнем 489, нашақор 310 санатымен есепте тұлғалар тұр. Олар Ақтау қала аумағында және республика аумағында жүргізіліп жатқан жедел профилактикалық іс-шарасы кезінде тұрғылықты мекен жайы бойынша өздерімен профилактикалық сұхбат және отбасы мүшелерімен профилактикалық сұхбат жүргізілді. Яғни отбасылық жанжалдың алдын алу мақсатында, қылмыстың және әкімшілік құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында жүргізіліп тұрады. Сіз оларды түгендеп тұрасыздар да, барып қарап? Дәл солай, каждый, мысалы, кез келген шағын аудан учаскелік полиция инспекторы, мысалы, мен өзім 27 шағын ауданға бекітілген әкімшілік аймақта маскүнем саны 13, нашақор саны 12 есепте тұрады. Оларды іс-шара кезінде тексеріп, сұхбатын жүргізіп тұрамыз, түгелдеп тұрамыз, яғни 90-ны екі реттен кем емес. Енді қазіргі таңда арнайы профилактикалық емдеу мекемесіне қанша адам жатқызылды? Қазіргі таңда профилактикалық емдеу мекемесіне Ақтау қаласы бойынша, яғни ағымдағы жылдың 5 ай ішінде арнайы профилактикалық емдеу мекемесіне 17 маскүнем және бір нашақор Ақтау қалалық номер 2 соттың шешімімен мәжбүрлеу емдеу мекемесіне орналастырылды. Бір жыл мерзімге немесе 6 ай мерзімге. Иә, рахмет. Енді көбіне көп бұлардың құжаттарын сотқа жіберетін кезде бұлардың жақын адамдары ғой арызданатын. Солай, отбасы мүшелері, үйіндегі жаңағы жары деп айтсақ болады. Көбіне енді басым барлығы дерлік ер азаматтар ма, әйел адамдар бар ма осының ішінде? Әйел адамдар болады, бірақ бізде мынау Маңғыстау Ақтау қаласында емес, Ақтөбе қаласында орналастырылады әйел адамдар. Бізде Ақтау қаласында, дәл солай, Ақтау қаласында ер адамдарға арналған. Тек ер адамдарға арналған. Дәл солай. Дұрыс. Рахмет. Қазірде сұрақтарымызбен қайтып келерміз. Енді Жанат Исатайқызы, өзіңізге келсек. Жалпы, енді врач-наркологсыз ғой, бұл азаматтардың құжаттары дайындалады, арыз түседі, полиция, учаскелік полиция құжат дайындайды, сотқа бұл адамдарды мәжбүрлеп емдетудің бірден бір негізінің бірі бұл сіздердің беретін қорытындыларыңыз. Жалпы бұл қалай жүргізіледі? Қорытынды сіздер бір адам бересіздер ма, коллегиально бересіздер ма, алқалық тұрғыда бересіздер ма, сол туралы айтып өтсеңіздер. Мына арыздың
мәжбүрлеп емдеудің арызы қалай сотқа дайындалады? Біз қалай біздер бәрін істі дайындаймыз. Біріншіден мына тумалары келіп, мәжбүрлеп емдеуге арызданады. Біздің бас дәрігерімізге әрбір мына Ақтау қалалық номер 1-ші және 26-2-ші Ақтау қалалық емхананың 2-ші 26-ші микрорайонында орналасқан 2 Ақтау қалалық Ақтау қаласы мен бар. Сол себепті бізге арызданушы тұрғылықты мекен жайы бойынша тумаластары келіп біздің бас дәрігерімізге арызданады. Кейіннен сол арыз бізге уже нарколог дәрігерге түседі. Түскеннен кейін біздер арғарай уже жұмыстанамыз. Тумаластарын учаскелік полиция қызметкерлеріне жолдаймыз. Олар сол тумаластарына ескертіп, арғарай учаскелік полиция қызметкерлерімен науқасты көмегімен, тумаласымен көмегімен анализ тапсырылады. Анализ тапсырғаннан кейін арғарай біздер врачебно-консультативная комиссия болады. Мына жатқызуға қарсылықтар бар ма, денсаулығында ақау бар ма, жоқ па, соны анықтау үшін. Сол себепті егерде ақау жоқ, учаскелік полиция қызметкерлерінің мінездемесінде жаман жағынан мінезделсе, соның бәрін қосып іс тағайындаймыз. Кейіннен мына сотқа, Ақтау қалалық екінші сотына жолдаймыз. Істі дайындап. Кейіннен сот болады, сот қаралады, соттың шешімі шығарылғаннан кейін, соттың шешімі шығарылғаннан кейін 6 немесе 1 жылға мәжбүрлеп емдеуге. 6 айдан бастап 1 жылға дейін. 1 жылға дейін, иә, иә. Өз солай жан дәрігерлік көрсетілімге байланысты хаттама бар, осы жерде әр ауруды емдеудің өзінің бекітілген халықаралық хаттамасы бар. Соған сай 6 ай мен 1 жылдың арасында емдеуге жіберіледі, солай ғой. Енді мынаны айтыңызшы, жаңа сіз айтып отырсыз, егер қандай да бір қарама қайшылықтар емдеуге болмаса, ол қандай қайшылықтар болуы мүмкін? Мысалы, сіз қай кезеңде оған емделу керек, бірақ мына қайшылыққа байланысты біз оны орната алмаймыз деп айтасыздар, сонда түйіндемеге келесіздер? Оған арнайы 725-ші приказ бар, бұйрық бар, соның ішінде түгелдеп қандай диагноздар бар, сол науқастарды мәжбүрлеп емдеуге қарсы жатқызуға болмайды деген. Және де өршу сатысында стадия обострения. Егерде ол ремиссия болса, оны мәжбүрлеп емдеуге жатқызуға болады. Бірақ егерде обострение, туберкулез болсын, жаңағындай сифилис болса, оны ой жерге жатқызуға болмайды. Немесе жүрегінің ақауы болса, немесе болады мына талмаға қарсы, бізде бір сол оқиға болды. Анасы бізге арызданып, бала оның алдында соттың қаулысымен шығып, мәжбүрлеп емдеуге жіберілмеген, бірақ бала үйіне келіп қайтадан ішімдікке салынып, құлап басын жарған. Бір апта Маңғыстау облыстық больницасында жатып шыққан. Шыққаннан кейін анасы кәдімгідей бізге талап қойып, жатқызыңдар, сотқа, соттың қаулысына қарсы шықпаңыз деп. Бірақ ол әрбір емінің 6 айдан кейін тек оны біздер жатқыза аламыз. Неге десеңіз, оның әлі толық восстановление организма еще не произошло. Қалпына келтірген жоқ. Қалпына келмеген, сол себепті оны мәжбүрлеп соттың қаулысына біздер жатқыза алмадық. 725-ші бұйрық. Енді туберкулез жаңа сіз айтқанда жұқпалы аурулар, ол басқа оны қоршаған басқа ауруларға да жұғу қауіптілігі бар ғой. Сондықтан да ол адамдарға сіздерге бере алмайсыздар. Ал ондай адамдар сонда қайда кетеді, сұрақ барлығыңызға? Одан жаңағы әке шешесі, бүкіл отбасы бас тартады, себебі одан шаршаған. Шыны керек қой, ондай адамнан шаршайды ғой. Мысалы, врачтар айтады, ол ауру туберкулез, ол біздің басқа ауруды ауыртады дейді. Сонда ол қайда кетеді? Сұрақ. Жаңағы дәрігер айтып кетті, ол біздің сотқа өткенде болған, сол жағдай өткенде бірінші шешесі келді, кейін әкесі келді, кейін бірге келді. Неге мен соттың шешесі кеше жатқызып еді, бір әдіне неге қайтып шығардыңыздар деп, енді жатқызыңыз дейді да. Енді бұл жерде, конечно, дәрігерлер әрине ол өздерінің хаттамасына сілтеме жасайды. Бірақ енді ол хаттаманың бәрі де адамдар жазған шығар, мамандар жазған шығар деп ойлаймын. Енді халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы заң кодексі бар, сол жерде көрсетілген.
мысалы мәжбүр емдеу жүргізу кедері келтіретін ілеспе ауыр ауруларын анықтағанына байланысты соттың қаулысымен босатылады екен. Енді бізде де мына кеше болды эпилепсия деді. Енді ол қаншадан да ол біздің де сотқа дәрігерлер ұсынысын беріп отыр. Ұсыныста өзімнің ауруы бар, созылмалы. Сол себепті мына босатылуға дәрігердің қорытындысы болсын, біз міндетті түрде оларды босатуымыз керек. Себебі бізде баса қорытынды жоқ, біз дәрігер маманның қорытындысы беріп тұрғасын. Енді мен өз ойым, мынада қандай да болса да, мысалы, арақ ішкен кезде ол анестезия. Адам ауырса да, ішіп алады, ол ауырмай жүре береді. Ауыр қойғаннан кейін ауруын анестезияның күші кетеді, әрине аурудың бәрі қозып бастайды. Екіншіден сосын мына қандай болса да ауыр болсын, қандай да ауыр болса да, мен ойлаймын сол дәрігердің мына емде адам шығармау керек, потому что ол емделіп жүріп жатыр, ем басталды. Сол мына мысалы жүрегі ауырамас, ол кардиологтың кеңесін алып, сол емді коррекция жасап, емделуге болатын шығар деп ойлаймын. Мен өзімсі кеше онда өзімізде өткенде жақын да дәрігерлермен жиналып бір не семинар өткіземіз, соны айтқан былай айтады, бізде тек хаттамада қалай тұр, солай болады деді. Бірақ та мен өзім ойым сол емді жалғастыру керек, сол маманның мысалы қай жері ауырады, сол маманның консультант кеңесін алып, соның кеңесі арқылы егер шынымен болмайтын жағдайда ғана онда босатылсын. Егер иә ондай болатын болса ем жалғастыру керек деп ойлаймын. Жалпы айта ол мен өз азамат ретінде бір нем. Бірақ хаттамаға бүгін ол хаттамаға өзгеріс енгізбей дәрігер оны өз басына істей алмайды. Сондықтан ол адамдар шыннан да қазіргі таңда әңгіменің шындығы ешкімге керек емес болып тұр ғой. Не қоғамға, не дәрігерге, не отбасына. Бір жаман қайтадан шығады. Адамдар өзі ол біріншіден адам өзі мен емделуім керек, мен шығуым керек ондай ниет жоқ. Осы ниет жоқ. Ал өзім емделуім керек деп келетін азаматтар бар ма? Соны айтыңызшы, Зинбек Сәуірбайұлы. Сіз енді адамдардың сол қайнаған ортасында жүрсіз ғой. Біздердің учаскелік полиция инспектор болғандықтан халықпен тығыз қарым-қатынаста боламыз. Күндегі әртүрлі шақыртулар, әртүрлі сұрақтар келеді. Жаңа айтып отқандай, өзіңіздей өз еркімен емделуім келеді деген адамдар болады. Яғни біздер сразу айтпайды олар, яғни біздер олармен профилактикалық сұхбат жүргіземіз, түсіндіріп айтамыз, отбасыңды ойла, бала-шағаңды ойла, сондай мақсатта. Сосын олар өз келісімін беріп, өз еркімен емделуге рұқсатын береді. Сосын біз ол дәрігерлік комиссиясын өткізіп, өзіміз сопровождение жасап, жаңағыдай өз еркімен орналастырамыз емдеу мекемесіне. 45 күнге, яғни 45 күнге. А олар тек 45 күнге? Дәл солай. 45 күнге өз еркімен. А олар сөйтіп 45 күнге жатып шығып, өзін жақсы жағынан көрсете біліп, қазір осы ішімдіктен толықтай бас тартқан азаматтар бар ма сіздің тәжірибеңізде? Менің тәжірибемде болды ондай азамат. Жұмыс жасамайтын ешқандай, күніге әртүрлі құқық бұзушылыққа жол беретін, яғни ішімдікпен сотқа бір рет айыппұл салып береміз, сотқа жібереміз. Сосын жаңадай сұхбат жүргізіп, емделіп, бір жатқаннан емес, бірақ екі рет тағы жатты. Біріншісінде нәтиже болмады. Екіншісінде екі айдан кейін тағы бір өзі емделемін деп келді. Сосын 45 күнге емделіп шығып, содан кейін жұмысқа тұрып, қазіргі таңда аптасына бір рет маған учаскелік полиция пунктіне келіп сұхбат жүргізіп кетеді. Дұрыс, жақсы, ол да. Және олардың отбасы мүшелерімен де сұхбат жүргіземіз, және өзінің тарапынан ешқандай құқық бұзушылық жоқ екенін айтып отырады. Тағы айтып кететін, емделіп шыққаннан кейін бұлар еще бір жылдың ішінде есеп тұрады, ол келіп не жүргізіп тұру керек, дәрігермен де учаскелік. Жоқ, мені әлі толғандыратын жаңағы санаттағы азаматтар, жаңа жұқпалы созылмалы аурулары бар. Сіз қалай ойлайсыз? Мен ойлаймын, енді оларға арнайы сол жаңа емдеу мекемесінен бөлек бөлім ашып қою керек шығар. Мысалы ол мәселе неге көтермейді деймін да, ол мәселе жағып қалмау керек қой, бұл қоғамның шынынан да дерті ғой. Сонда мүмкін оларды бөлек сондай бөлім ашып, жаңа ауру созылмалы ауруы бар, бұларды бөлек ұстап оқшаулап бәрібір емдеу қажеттілігі бар ғой оларда. Мына туберкулез алатын болсақ, туберкулездің көбісі мысалы бізде туберкулезді мәжбүрлі емдейді, бізде соттың шешімімен жүргізеді. Көбісі осы алкогольмен немесе мына есірткімен ауыратын адамдар, көбісі бармайтындар. Сол себептен қандай болғанда ол туберкулездерде олар алкогольдік немен ауыратын болса қабылдамай қалады оларды. Енді сонымен бәрімен сол ем бір жүргізу керек шығар деп ойлаймын, барлығы да шығар. Себебі біздер, бірақ та туберкулездің көбісі ауыратындар, который мәжбүрлі емнен көбісі осы ауыратындар бар. Алкогольмен және мына есірткімен қолданатындар. Ал емделіп шыққаннан кейін келіп тұра ма өздері сіздерге?
келетін. Я умаса, міндеттеп учаскелік инспекторлар жүре ма олардың артында? Жоқ, науқастар бар, емделіп шыққаннан кейін өздері келіп, бір жыл қаралады. Мына жаңа бұйрық бойынша олар бір жыл 12 ай келіп бізге бақылауға келеді. Айна бір лет. Есепте тұрады. Есепте тұрған науқастар. Мына жатып шыққаннан кейін есепке алынады. Кейіннен бір жыл бізге бақылауға келіп тұрады. Кейіннен бір жылдан кейін врачебно-консультативный комиссияға науқасты қойылады. Кейіннен уже егерде жағдайы жақсы болса, ешқандай бұзақылық болмаса, учаскелік полиция қызметкерлерінің мінездемесі жақсы жағынан мінезделетін болса, есептен шығарылады. Менің өзімнің тәжірибемде бірнеше науқас сөйтіп есептен шыққан. Даже есірткіні қолданып жүрген науқастар. Кәдімгідей адам жаңағы айтқандай, адам баласы, адаммен сөйлескенде жылан ұясынан шығады дегендей. Солай сияқты мына қазіргі таңда адаммен сөйлесе алмайды. Келген науқастардың жаңағы айтылғандай, мына ол тек бір мәселе емес. Ішімдік ол науқас неге ішіп жүр? Ол уже науқас. Неге десеңіз, ол өзінің ауыратынын білмейді, ішкенін білмейді, неше ішкенін білмейді, есіндегі не болған іс-әрекеттерін түсінбейді, білмейді. Сол себепті ол уже науқас болып саналады. Науқастар ол қазіргі таңда үйіндегі анасы ұрсат, бүйтіп жүрсін, сөйтіп жүрсін, бәрі ұрсат, жаңағындай ешкім сөйлемейді, сен жамансың. Психологиялық күйзелістен де шет дейсіз ғой арақты. Немесе маскүнем нашақор болады. Сол себепті. Неге десеңіз, қазіргі таңда эпидемия жастарда, қазіргі таңда есірткі, түрлі-түрлі есірткілер бар. Бәрін олар шегетіні бар, ішетіні бар, іскейтіні бар, көп. Неге десеңіз, өйткені қазіргі таңда әрбір ана өзіне сұрақ қойсын. Менің балам бос уақытта немен айналысатын? Сол сұрақты қойса. Жалпы енді мен Зімбек Сәуірбайұлы сізден сұрағым келеді, 27-ші шағын аудан енді көбіне қазақи үйлер, қазақи азаматтар қоныстанған шағын аудан ғой, бірақ мына 4-ші, 3-ші, 1-ші шағын аудандарды алатын болсақ, бұрыннан байырғы Ақтаудың сонау іргесі қаланғаннан бері 60-шы жылдардан тұрып келе жатқан азаматтар бар. Солардың арасында мына өзін жаңағы үй күйсіз жүрген азаматтар, немесе пәтерлерін сол ұйыққа айналдырған, сол жаңағы арақ ішетін нашақорлыққа үйір адамдарды жинап, сол ол азаматтардың ағайыны жоқ, жалғыз бастылары болуы мүмкін. Сол арыз түскен кезде оларға қатысты, егер сіздер олардың ішінен ішкілімдікке салғанын көрсеңіздер, сол көршілерінің арызымен де негізге алып құжаттар дайындайсыздар ма? Дәл солай, сол мысалы ол адам сол тұрғылық мекен жайы бойынша, яғни көршілері баяғыдан тұрып келе жатқан көршілерінен мінездеме аламыз, арыз аламыз, сол көршілердің арызын негізге ала отырып біздер мінездеме беріп наркологияға учаскелік полиция тарапынан өзіміз арыз жазып көрсетеміз. Көршілер бар, біз бар, бірігіп. Иә, сондықтан ол тек қана көрші ағайын болу міндетті емес, ағайын немесе отбасы мүшелері болу міндетті емес, көршілер де арыз бере алады. Солай ғой. Туысы болмаған жағдайда. Туысы болмаған жағдайда, иә. Туысы болмаған жағдайда. Ешкім жоқ болады, мысалы бір тұлға, ешкім туысы жоқ, ағайын жоқ болады, онда жаңағы ешкім болмай жатады, онда полицияның арызы негізінде мына жүгіну ұсынысы бойынша берілді. Иә, жақсы, құрметті студия қонақтары, бүгін келіп бізге мағлұмат бергеніңізге, әрине шешілмеген түйін бар бұл жерде, әрі де көкейімізде сұрақ бар. Мүмкін бірлесе отырып, осы істердің қаралуы бойынша бізге сот саласына қорыту жасау керек шығар. Қорыту нәтижесінде жаңағы денсаулық министрлігіне ұсыныс жолдану керек шығар. Себебі жаңа сіз айтқандай, құрметті дәрігер ханым, сіз айтып отырғандай, егер созылмалы ілеспе аурулары бар азаматтар емделуге жатпаса, онда оларға кім керек? Ол Қазақстан Республикасының конституциясында көрсетілген ғой, әр азаматтың құқығы мен бостандығы, еркіндігі, денсаулығы қорғалады дейді. Ал олардың қазіргі біздің жасап отқан әрекетіміз, ол конституцияға қайшы әрекет. Қазіргі дәрігерлердің. Солай ойламайсыз бар, Ақымжан Сейішұлы, мен солай ойлаймын. Заңгер ретінде бұл конституция қайшы, біз оларды, былай айтқанда, керек емес дүние құсатып,
солай ауруымен, ана бар ауруымен жүре бер, арғары тарағын шебер деген ұсатып отырық. Ол шыққаннан кейін ол өзін ішуді жалғастырады, одан күшейіп бітеді. Сондықтан бұл конституцияға қайшы протокол деп санаймын. Бүгінгі мен осы әрине әр бағдарламада біз әдемі сөздермен аяқтаймыз, телекөрермендерге құқықты сауатты болуға шақырамыз. Бірақ мен бүгінгі бағдарламаның соңын осы әңгімемен аяқтағым келіп отыр. Жалпы кез келген азамат ол қандай да болмасын, ол нашақор болсын, ол маскүнем болсын, ол мемлекет пен қоғамның қорғауында болу керек. Ол мемлекет қамтамасыз ету керек бұл адамның дұрыс жолға түсуін. Ал қазіргі таңдағы маскүнемдер мен нашақорларды емдеу халықаралық жаңа хаттамасы, бізде бекітілген хаттамасы, біз естіп отырған бұл біздің азаматтарды конституцияға сай құқықтары мен бостандықтарын өмірін қорғап отырған жоқ деп ойлаймын. Сондықтан мен осы бағдарлама арқылы да және сот жүйесі біз қорыта жасап отырып осындай ұсыныс жолдау керек деп ойлаймын. Жақсы, сау болыңыздар, келесі кездескенше күн жақсы болғай.